Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына президент жандағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссиямен бірлесіп меморандум дайындайды. Бұл жөнінде мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықованың экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының сыртқы байланыстар жөніндегі хатшылық басшысы Маркс Ван Турримен кездесуінде мәлім болды. Тараптар Қазақстанның ұйымдастыру жұмыстары мен заманауи жобаларды жүзеге асырудағы белсенділігін жоғары бағалады. Сонда еліміздің мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіхалықова экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бас хатшысымен кездесті. Басқосуда денсаулық сақтау, гендерлік саясат, білім беру салаларын дамыту жайы тілге тиек етілді.